осының айқын дәлелі іспетті. Енді біздің назарымызда қазір финал атап өткеніміздей жастардың өзірі жүлдеге таласатын сәтті жапониялық Кенто Юмия жас оның 20-да және үндістандық спортшылардың лақабаттармен жиі бәсекеге шығатындығы өздеріңізге де мәлім. Сари, Сари, Удит, Удит осындай бір есімнің қайталанып айтылатын тектері жиі кездеседі. Удит, Удит және Кенто Юмия бұл салмақтың бас жүлдесін өзара сарапқа салады. Енді біз ақтық сынды күтіп отырмыз. Ақтық бәсеке тартысты өтеді деп ойлаймыз. Өйткені жастар буын өкілі бір 20-да, бір 19-да. Сол екеуінің арасынан кімнің озатынын бүгінгі. Қазір бірер минуттан кейін білетін боламыз. Бозгілімде Кенто Юмия, Жапония және Юдит Юдит Үндістан шығатын болады. Аса жеңіл салмақта өздеріңізге мәлім. Азиялық балуандар өте мықты, солардың арасынан әрине біз Үндістанда, Жапонияда айта кетуге тиіспіз. Мәселен, соңғы Токио олимпиадасында Рави Кумар Дахия Үндістанның балуаны күміс медаль жеңіп алған болатын. Финалда Заур Гуевтан ұтылып, бейтарап мемлекеттің өкілі ретінде қатысқан ресей балуаны ұтылып күміс медаль иеленді. Осы 57 кило салмақ дәрежесінде. Әлем чемпионатына келетін болсақ, әлем чемпионаттарында да үнемі, мәселен, соңғы Сербиядағы әлем чемпионатында Рэй Хигуити дәл осы салмақта Жапонияның жұлдызы. Күміс медаль иеленді финалда сербиялық Стеван Мичичке жеңіліп. Мұны осы жайттың өзінен ақ Жапония және Үндістанның балуандары дәл осы салмақта өте мықты екенін аңғаруға болады. Бұған дейінгі белдесу барысында біз байқадық, екеуі де жылдам қимылдап, епті қимылдайды екен. Жас болса да мына жалында шапшаң қимылдап қарсыластардың барлығына да тізе бүктірді. Енді осы белдесу қалай болар екен, қоздарының арасындағы тартыстың қалай аяқталатынын тіптен дуалы ауыз мамандардың өздері де дөп басып айта алмай отыр. Юдит бұған дейін жаңа ғана біз сіздер өнерін көрген Исмаил Хари ирандық балуанды ұтып кетті. Одан кейін Бозгілем қожайыны Алмас Сманбековке сан соқтырды. Жартылай финалда киімді қапыда қалдырды солтүстік Кореяның өкілін. Ал Жапония балуаны болса қытайлық лиді ұтты. Одан кейін оңтүстік Кореяның өкілін Паркты жеңді. Және жартылай финалда біздің Мейрамбек Қартбайды сұрындырып кеткен еді. Бір жарым минутқа жуық уақыт өтті. Әзірге біз бір әдісті көре алмаған жоқпыз. Бірақ оған бола күрес қызықсыз өтіп жатыр деп айта алмаймыз. Өйткені екеуде шабуыл өтінде жүр. Белсенділік танытуда. Бірақ қорғаныстарда мықты екен. Бір біріне жолатпай, бір біріне әдіс жасауына еш мүмкіндік беретін емес. Активити тайм қазір болады. Үндістан спортшысы Владимир Шамас. Иә, Үндістан спортшысы. Осы 30 секунд аралығында Юдит бір әдіс жасау керек. Әдіс жасай алмаса, онда Юмияның еншісінен бір ұпай жазылады. Бірінші кезеңнің соңғы 38 секунды. Жапониялық бапкер өте сабырлы.
Айман аяққа өтіп көрген еді, бірақ үнді елінің өкілі оның ойын бірден сезіп, қандай әрекетке баратын аяғынан ұстатпады. Мына қазір жапониялық спортшы аяқтан ілді, бірақ қарсыласына қарап қалған жоқ, айналдырды, өте жақсы, жақсы беру керек ұпайын әрине. Кілемнің шетінде де шығып кеткенмен, бірақ әдіс қалай жасалды енді төрешілер қазір шешімін шығарар. Иә, ұпай бермеген еді. Иә, сөйтіп бермеді ұпай. Қазір үзіліс, үзіліс кезінде айта жатар, әттеген ай дейміз, ерінбей кеш кетті. Бір-бірін аяққа да өткізер емес. Алма кезек. Аяққа ұмтылып жүр. Іштен әдіс жасаймыз деп. Бірақ ондай мүмкіндік жоқ екен. Міне қазір екеуі, міне бір кімнің бірін шатасады екен, бір-біріне бой бермей жатыр. Екеуінің де бір емес екі мәрте артына шығуға жақсы мүмкіндіктер болды. Бірақ құтылып кетіп отырды бұл қауіптен. Әйтеуір итеріп шығарды кілемнің шетіне. Соған болғанды қазір бір ұпай алады. Жоқ, бір емес екі ұпай беру керек деп Юдиттің бапкерлері біраз дауласып жатыр ана кілемнің шетінде отырып. Дауласқанда не пайда, челленджі баспағаннан кейін. Бірақ челленджі басудың әлі қажет жоқ деп ойлаймыз. Осының өзі аз олжы емес. Қазір жапон жігіті кеткенде сені қайтарамын деп отыр. Екі ұпай берілді жапон жігітіне де. Я бүйтіп қиын жағдай қалғанша Юмия кілемнің шетіне шығып кетуді жөн көрді. Жарақат алып болды ма Юмия? Челлендж басқан екен оның үстіне Юдиттің бапкерлері. Қазір көрейік міне. Көрдіңіздер, бір-бірінің алма кезек ұмтылған сәті. Дәрігерлердің көмегіне жүгінді. Челлендж дұрыс болмады. Үнді бапкерлер қателескен екен, сол себепті бір ұпай Юмияның еншісіне жазылып отыр. Енді Юдитқа күресу керек, басқа амал жоқ. Жаңа басты ғой челленджді, басқа не істейді? Қайта қарамайды әрине. Өйтіп дауласып тұра бергеннен бір нәрсе өзгереді дегенге сену қиын. Бас төрешін өзі келді ғой мына. Соған қарағанда жағдай күрделі секілді. Кілемдегі қапталдағы төрешілерге сенбеді. Өзім келіп өзім тексеремін, кесім сөзім айтамын деді. Қаз кесім сөзін айтады, содан кейін табылдағы есеп қайта өзгеруі мүмкін. Мұны қайта-қайта кері айналдырып көріп жатыр. Өте жылдан портналған әдіс қой. Two point,
Red, blue and dangerous position. Okay. Challenge lost. Жок. Төрешінің шешімі дұрыс екен. 4-3. Есеп. Кента Юми алда. Үнді балуаны қазір көтер балама. Көтер балу керек. Осы жерде бір кілемнің шетіне апарып. Әдіш асап тіптен арқалап ап, бос. Ал бұл жерге 2 пай. Тағда түсініксіз жағдай болды. Кілемнің шетіне шығарған үшін ғана бір пай беріп, бұл әдісін есепке алмады ғой мына. Бұл жерде енді едетті қателескен түс екен. Сонша көтеріп ап ары бері жүргенше бірден тастаған дұрыс па деп ойлаймыз. Міне тағы да бір айналдырды. Юдит ұтып жатса да, ұтып жатқанда да есептен ғой, бірақ соңғы атыс жасаған атыс ұпай алған Юдит сол себепті басымдық сол спорт жағында, сондан да қоймай ат ойлап ұтам деп әрекет етуде. Қазір жапон жігітінің аяққа ұмтылған саты. Ятырғы жіберіп күрестіреді қазір. Екеуін. Соңына дейін Юмияның дамылсыз күресетін анық. Жапон балуандарына сондай жанкештіліктен Удит қолын бұрап алып, қолынан ұстап алып, жіберетін емес қарсыласын. Жібермей жатыр. Ай, мен өт, соңғы секундтарда не істер екен? Соңғы секундтарда қарасаңыздар шенді міне. Әттеген айды істі міне. Юмия қуанып отыр, қуанып тұр. Юдит болса, соңғы секундта қолда тұрған Азия чемпион атанып жатса енді. Әрине. Бұл балуан үшін тақиясына тар келмейтін еді. Осындай 20-ға да жас толмаған балуан. Өкінші қараймын, Юдит соңғы секундтарда беріп қойды. Мен жапондықтарға жанкештіліктен деп айтқанымыз осы. Осы сөзіміздің айқын дәлелі. Сөйтіп Азия чемпионы анықталды. Ол Жапонияның 20 жастағы жас жұлдызы Кента Юмия. Ал 19 жастағы Юдит. Удит. Қола күміс жүлдегер атанды. Сөйтіп бұл 57 кило салмақ дәрежесінде барлық жеңімпаздар мен жүлдегерлер анықталды.